Ал Алматыда күздің қара суығында даладан жаңа туылған сәби табылды. Бейгүнә баланы шешесі көрпеге орап жол жиегіне қалдырып кеткен өз сәбиінен безінген әйелді қазір полицейлер іздеп жатыр. Жаңа туған сәби Алатау ауданындағы Черемушка көшесінен табылыпты. Шөп арасынан шыққан әлсіз дауысты естігенде жергілікті тұрғындар оны күшік не марғау деп ойлаған екен. Кейін түйіншекті ашқан кезде ғана оның жаңа туған нәресте екенін көріп, дереу жедел жәрдеммен полицияға хабар берген. Алатау аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері Қылмыстық кодексінің 119-шы бабының нормаларына сәйкес соталды. Тергеу амалдарын жалғастыру үстінде қазіргі таңда полиция, криминалды полиция және ювеналды полиция қызметкерлерінің бар күші осы кішкентай баланың анасын және басқа да туысқандарын анықтауға бағытталған. Жедел жәрдем бригадасы сәбиді қалалық балаларға арналған клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасына жеткізген. Нәресте ораған көрпесі қалың әрі көмек қолы уақытылы жеткеннің арқасында ғана мұздап қалмапты. Қазір дәрігерлер оған сәбилерге арналған арнайы қоспа беріп, бағып жатыр. Шамамен 5-6 күндік. Бүгінгі күнде баланың жалпы жағдайы қанағаттанарлық деп айтсақ болады. Ешқандай шағымдары білінбейді, бала өзінің жаңағы тиісті мөлшерлі тамағын ішіп, бүгінгі күнде жетілуі бәрі жасына сай. Сәби шамамен 42 айының алғашқы жартысында дүниеге келген деген болжам бар. Дәрігерлер бала жасырын түрде үйде емес, перзентханада туған деп есептейді. Қазіргі уақытта қыз балаға ауруханада есім беріліп, туу туралы куәлікте жасалыпты. Нәрестенің туыстары табылмаса, ақ халаттылар оны балалар үйіне жіберуге мәжбүр болады. Ал шешесінің тұлғасы анықталып жатса, ол жауапкершілікке тартылып, аналық құқығынан айырылады екен. Ләззат Ахметжан, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.